Армысыз көрермен, эфирде Ақмола апта. Біз бүгін осы аптада болған маңызды деген жаңалықтарға тоқталамыз. Арнамыңыздан алыстамаңыздар. Биыл республика күні елімізде ұлттық мереке ретінде екінші рет аталып өтті. Ұлттық мерекеге орай Көкшетауда салтанатты жиын өтіп, елдің дамуына үлес қосып жүрген жерлестеріміз түрлі дәрежедегі марапаттарға ие болды. 25-ші қазан ата-бабамыздың аңсаған арманы жүзеге асқан, елімізге еркіндік сыйлаған ұлы күн. Президент Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев республика күніне ұлттық мереке мәртебесін қайтарып, еліміздің басты мерекесі ретінде атап өтуді ұсынған болатын. Президенттің бұл саяси шешімі егемендікке арқау болған декларацияны қабылдау туралы тарихи құжаттың салмағын еселеп, тәуелсіздігіміздің тұғырын бекіте түсті, деді облыс әкімі. Бұл мереке бір тұтас Қазақстанның берекесі мен бірлігінің әрбір азаматтың туған өлкесіне деген шексіз сүйіспеншілігі мен адал еңбегінің нәтижелі нышаны. Құрметті ақмолықтар, сіздердің қажырлы еңбектеріңіз нәтижесінде біздер үлкен жетістіктерге қол жеткіздік. Әр шаңыраққа құт береке, ырыс пен ынтымақ тілеймін. Республика күні құтты болсын. Әрине, еліміздің жетістіктерінде ақмолалықтардың ауыз толтырып айтарлықтай үлесі бар. Бүгінгі таңда стратегиялық басымдылықтарды жүзеге асыруда облысымыз үлкен маңызға ие. Атап айтсақ, 9 айда өңірдің өнеркәсіп өнімінің көлемі 1,3 триллион теңгені құрап, Қазақстан бойынша екінші орынға шықты. Облыста перспективалы жобаларды жүзеге асыру мен инвестиция тарту бойынша біршама жұмыстар атқарылуда. Осы жылы барлық сала бойынша 164 миллиард теңгенің 70 жобасы жүзеге асқан. Және бұл облыс қол жеткізген нәтижелердің бір парасы ғана. Дамудағы оң тұстарды тізіп шыққан Марат Ахметжанов ауыл шаруашылығы саласында орын алған қиындықтар жайлы да айтты. Сложившиеся погодные условия. Ауа райының қолайсыздығы дәнді дақылдарды жинап алуға айтарлықтай кедергі келтіргені жасырын емес. Бірақ президентіміз Қасым-Жомарт Тоқаевтың тапсырмасына сай аграрийлерімізге көп қолдау көрсетілді. Осы орайда өз жұмыстарын адал атқарып, өнімді уақытылы жинап алған аграрийлерімізге алғыс білдіремін. Мерекеге орай президент Қасым-Жомарт Тоқаевтың жарлығына сәйкес елдің әлеуметтік экономикалық және мәдени дамуына елеулі үлес қосқаны үшін бірнеше ақмолалық үшінші дәрежелі барыс орденімен марапатталды. Солардың бірі денсаулық сақтау саласының ардагері Серік Аяғанов. Бүгінгі заманауи технология үлкен сәулетті ғылыми орталықтар кадрлар дайындау мәселесі мемлекеттің әр уақытта қамқорында. Сондықтан кеше ғана Астана орталығында болған үлкен халықаралық конференцияда президентіміз алғашқы көмек көрсету деңгейіне үлкен міндеттеме жолдады. Құрметті Марат Мұратұлы, сізге көп рахмет. Әр уақытта сізді қолдап, тек қана жақсы жағдайда болып, еңбегіңіз жемісті болсын. Президент жарлығымен тағы бірнеше кәсіпкер құрмет және парасат ордендерімен марапатталды. Қалтқысыз қызмет және өлшеусіз еңбекпен облыстың одан қалды республиканың дамуына септігін тигізіп жүрген түрлі сала мамандарына үшінші дәрежелі еңбек даңқы ордені, ерен еңбегі үшін және шапағат медальдары табысталды. Жоғары марапатқа ие болғандардың арасында тіл жанашырлары, мәдениет саласының өкілдері де бар. Егемендігіміз мәңгілік болсын. Мына ұлы дала елі күн ақырғы болса, Қазақ соның иесі болып қалсын. Қазақ біздің өзіміздің жеріміз, өзіміздің ата салт дәстүріміз өшпей, өлмей, жанданып, тыныштықтың арқасында еліміз өркендей берсін, гүлдей берсін, жақсылай берсін. Ансамбль «Родничок». Біздің ансамбль 25 жыл бұрын құрылған. Алғашқы жылдан бастап өзім жетекшілік етіп келемін. Бүгінгі күнге дейін талай байқауларға қатысып, жеңімпаз атандық. Мереке қарсаңында үлкен марапатқа ие болып отырмыз. Бұл менің ғана емес, тұтас ұжымның жетістігі деп білемін. Мен Қазақстанды жақсы көремін, өз елімнің патриотымын. Отандастарымды республика күнімен құттықтаймын. Еліміз көркейе берсін. Біздің облыс білім мен ғылымға құштар, дарынды, патриот, батыр да ержүрек азаматтармен мақтана алады. Күні кеше тұтас бір отбасын тілсіз жаудан аман алып қалған көкшетаулық Марат Ысқақов соның бірден бір дәлелі.
ерлігі ескеріліп, құрметке лайық деп танылды. Мне дети сказали, что в Мраждебек там пожар идет, дым идет. Мектепте жүргенімде сыртта өрт шыққан оқушылар айтты. Бірден далаға жүгіріп шықтым. Мектептің маңындағы жерелердің бірінің қызыл отқа оранғанын көрдім. Үйдің маңына сол жердің тұрғындары жиналып қалған екен. Дені әйелдер мен балалар болды. Олар үйде кәрі ата мен әженің қалғанын айтты. Мен дереу ішке кіріп, екеуін кезекпен сыртқа алып шықтым. Осы азғана ерлігім ескеріліп, облыс әкімінің атынан бағалы сыйлыққа ие болдым. Алғыс білдіремін. Салтанатты жиын жергілікті әртістер әзірлеген мерекелік концертпен жалғасын тапты. Мың бұралған бишілер, күміс көмей әншілер мен түрлі аспаптың құлағында ойнайтын өнерпаздар тыңдармандардың құлақ құрышын қандырып, мерекелік көңіл күй сыйлады. Фариза Сылбекова, Медет Қайыркенов, Дархан Мұжыбаев, Жүрсін Өмірзақ, Алишер Шакубаев, Жамбыл Балтаев, ақмола апта. Екінші жыл қатарынан елімізде Қазақстанның мемлекеттік туын дәріптеуге бағытталған «Менің елім, менің туым» акциясы өтуде. Республика күні қарсаңында Аманат партиясы жанындағы жастар рухы, жастар қанатының белсенділері еліміз бойынша 5000-нан астам ту ілді. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың бастамасымен республика күні ұлттық мереке ретінде қайта ұлықталды. 1990 жылдың 25 қазанында Қазақстанның егемендігі туралы декларация қабылданды. Бұл өз кезегінде тәуелсіздік жолындағы алғашқы қадам. Еліміздің дүбірлі мерекесі қарсаңда жастар рухы, жастар қанаты өнер жастарымен бірлесе отырып, «Мен елім, менің туым» акциясын ұйымдастырды. Бұл шара еліміздің азаматтарын елжандылыққа шақырады. Олар да өздері тұратын көпқабатты тұрғын үйдің терезелері мен балкондарына мемлекеттік туды іліп жатыр. Жастар қанатының белсенділерінен бөлек мұндай маңызды акцияға қарапайым азаматтарды қатысуға ниет білдіріпті. Олар өздері тұратын үйге, қоғамдық орындарға еліміздің туын ілуге атсалысты. Сонымен бірге көліктерінде безендірген. Бұл игі істен кәсіпкерлерде қалыс қалмады. Көк байрақты дүкендер мен мейрамханаларға орнатуда. Аталған акция республика күніне орайластырылған. Патриоттық рухты көтеруді көздеген бірреттік науқан аясында ғимараттарға мемлекеттік туды іліп жатырмыз. «Менің елім, менің туым» акциясына еліміздің барлық аймағынан жастар рухы, жастар қанатының 500-ден астам белсендісі қатысты. Самал Сқақова, Василий Павледи, Дархан Жубаев, ақмола апта. Ақмола облысына Қазақстан Республикасы цифрлық даму, инновациялар және аэроғарыш өнеркәсібі министрі келді. Бағдат Мусин халықпен кездесіп есеп берді. Өңірдегі ауылдарға сапалы интернет тарту, IT саласының дамуы мен электрондық мемлекеттік қызмет көрсету жайлы тілге тиек етті. Өз баяндамасын министр электрондық қызметтен бастады. Айтуынша, мемлекеттік қызметтер бұл біздің бірінші қағидатымыз. Мемлекеттік қызметтерді смартфондарға бейімдеу қажет. Елімізде мемлекеттік қызмет көрсету бойынша бірқатар жетістіктер бар. Мәселен, Қазақстан ЕГОВ-тың дамыған 30 мемлекеттің қатарына кіреді екен. Соның ішінде мынау мемлекеттік онлайн қызмет көрсету сатысында біз 8-ші орындамыз. Мемлекет аралық Біріккен ұлттар ұйымының рейтингісі бойынша. Бірақ олар неден құралады? Мысалы, қазір проактивті қызметтерге бет бұрып жатырмыз. Проактивті қызметтер дегеніміз не? Ол жалпы мемлекет адамдардан ақпарат сұрамай, оларға соңға жүгінудің қажетсіз мемлекеттік қызметтерді көрсету. Мысалы, қазір енді цифровая карта семьи деген жанұялардың цифрлық картасы бізбен жасалып жатыр. Ол карта не береді бізге? Біз барлық ақпаратты жиямыз, сосын сол ақпараттың базасында қандай қажеттілік, қандай өмір жағдайына сай, қандай қажеттілік, қандай сервистер қажет, соны түгелін жаңғы талдау жасап, біз сол сервистерді проактивті түрде SMS арқылы және әлде мынау ЕГОВ мобайл қосымшасы арқылы беруге сондай бейімделіп жатырмыз. Қазір министрлік Invisible Government тұжымдамасы бойынша жұмыс деп жатыр. Бұл дегеніміз мемлекет халықтан не қажет екенін сұрамай, барлық өмірлік жағдайды зерттеп, оған проактивтік түрде мемлекеттік қызметті көрсету. Яғни көп уақытты талап ететін жұмыстар, атап айтқанда баланы балабақшаға орналастыру, жоғары оқу орнына құжаттарды тапсыру мен жұмыс орынға орналасу шаруасын оңтайландыру. Бағдат Мусин ауылдарға сапалы интернет өткізу мәселесін де қозғады. Барлық ауылдарға оптикалық интернет тарту 3183
ауылдық округ бүгінгі таңда таңдалды. Және де 27-ші жылға дейін оларға оптика таратылып, ол ауылдың ішіндегі де оптика таратылатын болады. Яғни, тек қана мектеппен жаңағы фабтарға емес, ол ауылдық округтердегі орналасқан үй қожайындықтарына да интернет жеткізілетін болады осы жоба аясында. Осы және өзге де оң өзгерістер жүпке тізілген соң кетек сұрақ жауапқа келді. Алғаш болып, Ақмол ауылының тұрғыны өз мәселесін айтты. Оның сөзінше елді мекенде интернет сапасы нашар. Қазақтелеком компаниясына бірнеше рет жүгініпті. Алайда мәселе әлі де шешімін таппаған. Наше село Ақмол расположено в 35 километров от столицы и является пристоличным селом. Но однако наше село так же, как и многие другие села, слабо обеспечены интернет-связью. А в некоторых селах вообще его нету. У меня вот такой вопрос. Когда будет обеспечение устойчивой интернет-связью? Вы можете с заявлением в открытый офис Казахтелекома прийти, заявление на подключение оставить. Если вам не подключат, то вы ко мне обратитесь. Я потом уже у Казахтелекома спрошу, почему они говорят, что там свободные порты есть, оптика проведена, а до дома не доводится оптический интернет. Дәл осындай мәселемен шағымданған ақмолалықтар жетерлік. Министр жауапты мамандарға проблеманы шешу жолдарын қарастыруды тапсырды. Самал Сқақова, Дархан Мұжыбаев, Павел Соловьев, Ақмола апта. Облыс әкімі Марат Ахметжанов Аршалы ауданына жұмыс сапары аясында әлеуметтік маңызы бар нысандардың, сонымен қатар өнеркәсіп кәсіпорындарының тыныс тіршілігімен танысты. Аудан активімен кездесіп, сала басшыларына нақты міндеттер жүктеді. Елорданың іргесінде орналасқан Жібек жолы ауылында 150 орындық жаңадан демалыс орны салынып жатыр. Қазір жұмысы 20% ғана орындалған. Жоба 2 жылға жоспарланған. Стоимость проекта. Жоба құны 750 миллион теңге. Биыл соның 100 миллион теңгесі бөлінді. Қаражат толық игерілді. Құдық қазылып, іргетасы құйылды. Аршалы ауданында Қазақстанда теңдесі жоқ бейне бақылау камералары орнатылуда. Бұл бейне бақылаудың ерекшелігі 360 градусқа айналып, заң бұзушылықты өзі тіркейді. Полиция қызметкерлері тек айыппұл салады. Жоғалып кеткен адамдарды суретсіз камера арқылы іздей аламыз. Мысалы, бала жоғалдық делік. Белгілі бір белгілер бойынша іздеп, камера тауып береді. Одан соң аймақ басшысы ауылдағы орталықтандырылған емдеу мекемесінің жұмысымен танысты. Эндохирургиялық клиника серіктестігі өз қаражатынан күрделі жөнде жұмыстарын жүргізіп жатыр. Инвестиция көлемі 150 миллион теңге. Біз қазір күрделі жөнде жұмыстарын аяқтап жатырмыз. Алла бұйырса, қаңтар айынан бастап қызмет көрсете бастаймыз. Жалтыркөл ауылында 300 орындық мектеп салынып жатыр. Оған МИР-М серіктестігі жауапты. Жоба құны 15 миллиард теңге. Қазіргі уақытта ішкі құрылыс жұмысы жүргізілуде. Аймақ басшысы Марат Ахметжанов тез арада құрылысты аяқтауды міндеттеді. Сонымен қатар сапасы жасаған үшін жауапты мердігерді сынға алды. Аршалы ауданы ірі өндірістік мекен. Сапар аясында облыс әкімі CG Бетон және CG Брик зауыттарының жұмыс барысымен танысты. Қос серіктестік Ақмола облысында ғана емес, Қазақстандағы ең ірі зауыттардың бірі. Нысан заманауи құрал жабдықтармен жабдықталған және озық технологияларды пайдаланады. Лаборатория у нас занимается входным. Біздің зертханада кіріс шығыс операциялық бақылаумен айналысады. Кіріс бақылау дегеніміз зерттеу жүргізу. Шығыс бақылау ол дайын өнімдер. Ал операциялық бақылау кезінде біз жұмысты толық бақылаймыз. Бізде толық бақылау бар. Ал бұл зертхана шағын шеберхана. Жұмыс сапарының соңында облыс әкімі Марат Ахметжанов орталықтандырылған кітапхананың ұжымымен кездесіп, рухани азық ордасына 1 миллион теңгенің сертификатын сыйға тартты. Қала активімен кездесуден соң азаматтарды жеке мәселелермен қабылдады. Аймақ басшысы қолға алынған жобаларды уақытылы аяқтауды міндеттеді. Ең бастысы сапаға ерекше назар аударылуы тиіс екенін қадап айтты. Лаура Дәулетбек, Жүрсін Өмірзақ, Бауыржан Смағұлов, Жамбыл Балтаев, Ақмола апта. Елімізде азық-түлік шығаратын кәсіпорындар қарқынды дамып келеді. Соның бірі Бұланды ауданында орналасқан Макинс құс фабрикасы. Облыс әкімі Марат Ахметжанов жұмыс сапарымен ауданға барып, өнеркәсіп кәсіпорындардың тыныс тіршілігімен танысты. Кәсіпорын 2018 жылы ашылды. Жоба құны 33 миллиард теңгеден асты. 2000-ға жуық адам жұмыспен қамтылған. Жылына 100 мың тонна құс етін өндіреді. Өндірілген өнім еліміз бойынша ғана емес, сондай-ақ Ресей, Қырғызстан және Өзбекстан елдеріне де экспортталады.
Надо отметить, что мы работаем. Айта кету керек, біз тұрақты даму мақсатында үнемі жұмыс істейміз. Мақсатымыз билік, қоғам және бизнес арасында өзара тығыз қарым-қатынас орнату. Бұл анда ауданының әкімдігімен, жергілікті кәсіпкерлермен, белсенділермен бірлесе отырып, осы стратегияны қолға алып жатырмыз. Аймақ басшысы Марат Ахметжанов Макинск қаласындағы Макинск жылу изоляция зауыты серіктестігінің жұмыс барысымен танысты. Зауыт нарықта сұранысқа ие жылу оқшаулаушы материал, құрылыста қолданылатын шыны мақта өндіреді. Минералды мақта Ресей, Өзбекстан, Таджикстан, Қырғызстан, Монголия елдеріне экспортталады. Кәсіпорын 2019 жылы іске қосылған. Жоба құны 8 миллиард теңге. Зауыт итальяндық технологиялық құрылғылармен жабдықталған. Макинск сияқты шағын қала үшін жылу оқшаулаушы зауытын салу өте маңызды оқиға болды. Өндіріс іске қосылған соң 200-ге жуық жаңа жұмыс орны ашылды. На сегодняшний день. Бүгінде өнім көршілес елдерге экспортталады. Экспорттың үлесі шамамен 70-80%-ке жетті. Қазақстанда біз барлық ірі құрылыс компаниялармен иық тіресе жұмыс істейміз. Одан соң облыс әкімі Бұланды аудандық ауруханасының жұмысымен танысты. Бес қабатты денсаулық сақтау мекемесі 1980 жылы қолданысқа берілді. Ауруханаға жүргізілген жөндеу жұмысы соңына дейін аяқталмаған. Сонымен қатар дәрігер тапшылығы да бар. Аурухана күрделі жөндеуді қажет етеді, өткені ғимарат ескі. Жалпы Бұланды ауданында жылумен қамту мәселесіне көп көңіл бөлініп, белсенді жұмыс жүргізілуде. Макинск қаласындағы жылу қазандығының құрылысы 2012 жылы басталып, кейін жобалау құжатындағы қателік салдарынан 2015 жылы құрылыс тоқтап қалды. Нысанды іске қосуға республика бюджетінен 502 миллион теңге бөлінді. Бұған дейін аудан орталығы кеңес кезіндегі салынған ескі мазут қазандығы арқылы жылытылған. Қазіргі уақытта біз екі қазандықтың жұмысын жасап жатырмыз. Бізға дайынбыз. Қазіргі таңда бізде 2300 тонна қазір көмір бар. Көмір бізде Майкуба көмірі. Макинск қаласындағы 1200 орындық мектеп гимназиясына екі кезең бойынша күрделі жөнде жұмыстары жоспарланған. Алғашқы кезең аяқталды. Мектептегі еңбек өтілім 28 жыл. Былтыр маған осындай керемет жабдықталған кабинет берілді. Интерактивті тақта бар. Сабақты тартымды етіп өткізуге көп септігін тигізуде. Оқушылар бұл тақта арқылы презентациялар көріп, өздері де еркін жұмыс істей алады. Арна астық қабылдау кәсіпорны аудандағы фермерлердің астығын кептіру, тазалау, сақтау және жөнелту сияқты жұмыстарды атқарады. Аумағы 16,18 мың гектар, өндірістік қуаты 120 мың тонна. Сондай ақ, облыс әкімі Марат Ахметжанов қазіргі заманғы озық технология бойынша тәулігіне 600 тонна өсімдік майын өндіретін зауыттың жұмыс барысымен танысты. Жобаның құны 6 миллиард теңге. Сосын бұл жаңа бұл нелерді біз майларды нелерге әкеп, бізге жаңағы несі барысын процесін шығарамыз. Біздің лабораторияда екі неміз бар. Физиктар және химиктар. Біз данный момент қазір не дейміз физиктар нелерді. Зауытқа әкелетін шемішкенін сорымен майлығын тексереміз. Ал химиктар бар, екінші олар жаңағы шемішкеден жаңмен жасалған осы майды, несі жаңағы құрамын осы жаңағы аппараттармен тексереді. Біз оны жұшылқаларға біз оларды келтіріп. Аймақ басшысы Марат Ахметжанов жұмыс сапарының соңында аудан басшылығына бірқатар міндет жүктеді. Лаура Дәулетбек, Жүрсін Өмірзақ, Бауыржан Смағұлов, Жамбыл Балтаев, Ақмола апта. Облыстың 9 айдағы әлеуметтік экономикалық дамуында біршама өсім байқалады, бірақ кемшін тұстарда жоқ емес. Мәселен, өңіріміз даму қарқыны бойынша республикада алдыңғы саптан көрінгенімен орташа жалақы бойынша 15-ші орынға шығып қалған. Яғни, облысқа құйылған инвестиция көлемінің артуы қараша халықтың әл-ауқатынан байқалмайды. Бұл жағдай өңір басшысы Марат Ахметжановтың төрағалық етуімен өткен облыстық әкімдіктің отырысында талқыланды. 9 айда облыстың әлеуметтік экономикалық дамуында біршама өсім байқалады. Мәселен, өңдеу өнеркәсібінде металлургия бағыты дамып келеді. Өңделмеген алтын өндірісінің көлемі 28,2%-ке артқан. Астық жинайтын комбайндарды құрастыру 1,7 есеге өсіпті. Сұйық май өндірісінің көлемі 1,6 есеге артып, ет 17,4%-ке, сүт 10,1%-ке өскен. Рост машина жасау саласында өсім 112,7%-ті құраған. Бұл астық жинайтын комбайндарды шығарудың 1,7 есеге көбейгеніне байланысты болып отыр. Бірақ ауыр жүк көлігі машиналарының өндіріс көлемі 22,2%-ке төмендеп кеткен. Оған осы көліктерге сұраныстың азаюы себеп болды.
Бірнеше ауданда түрлі салалар бойынша жұмыс ақсап тұр. Әсіресе Біржан Сал, Жарқайың, Сандықтау, Егіндікөл аудандарымен Степногорск қаласы әкімдерінің жұмысы Марат Ахметжановтың сынына ұшырады. Айталық Сандықтау ауданының аграрийлері биыл гектарынан 10,5 центнер өнім алған. Өткен жылы бұл көрсеткіш 19,2 центнерден айналған еді. Ауданда өнеркәсіп саласының да жағдайы мәз емес. Егіндікөл ауданының құрылыс саласында мәселе жетерлік, ал Степногорск қаласында өнеркәсіп қарқыны баяу. Аудан әкімдерінің басым бөлігі жергілікті кәсіпкерлердің жұмыстарының тоқтап қалуы себеп болды деп ақталуда. Алайда Марат Ахметжанов бар жауапкершілікті бизнес өкілдеріне артпай, облыстың дамуына өздеріңіз де ат салысыңыздар деп сапалы жұмыс істеуге жеттігін қатаң ескертті. Біреудің жұмысын өздерінің жұмыс сияқты көрсетесіздер. Егер ол жұмыс істемесе, сіздердің бүкіл көрсеткіштеріңіз құлайды. Никакой от вас эффективности такой нету от вашей деятельности, что вы производили, могли влиять на экономику вашего региона. Оны күнделік қадағылау болмағасын, бақылау болмағасын, дұрыс жоспарлау болмағасын. Осы міне бүгінгі. Екі ай қалған кезде бәрін бітіремі, осыны есеп тапсырам деп. Болмайды ондай жағдай. Мемлекеттен бөлінген қаржыны дұрыс игеру көптеген аудан мен басқармаларға қиын соғатын сыңайлы, өткені аудандарда 2 миллиард теңге игерілмеген. Білім және денсаулық сақтау басқармалары көш бастап тұр. Білім басқармасы 11,5 миллиард теңгені, денсаулық сақтау басқармасы 9 миллиард теңгені игермеген. Жауапты тұлғалардың әрқайсын орнынан тұрғызып есеп алған облыс әкімі міндеттеріне немқұрайлы қарайтындармен әрі қарай жұмыс істемейміз деп ескертті. Сондай-ақ қаражатты жыл соңына дейін қалайда игеру керек екен деп, сапасы жұмыс істеуге болмайтынын қадап айтты. Біз бүгін мынау өкінішке орай ана құрылыстың сапасын, оның қандай халық игілігін көретін, оны қарап атқан жоқпыз. Біздің ойымыз тек қана осыны игеру болып тұр. Игеру, тізімге түсіп қалмау, бір қара тізімге. Ақшамыз қайтарып алып кетпесін. Сол ғана. Облыс көптеген саланың даму қарқыны жағынан республика бойынша 2-3 орындарға тұрақтаған, алайда орташа жалақы көлемі бойынша 15-ші орында. Демек, сандар шындыққа жанаспайды, дейді Марат Ахметжанов. Сондықтан керемет көрсеткіштермен мақтанып, 5 минуттық есеп беріп құтылып кетудің амалын қарастырмай, сапалы жұмыс істеуге барларыңызды салыңыздар, деді отырысты қорытындылаған өңір басшысы. Фариза Асылбекова, Жүрсін Өмірзақ, Жамбыл Балтаев, Ақмола. Облыс әкімі Марат Ахметжанов Иран Республикасының Қазақстандағы төтенше және өкілетті елшісі Али Акбармен екі жақты ынтымақтастық жөніндегі өзекті мәселелерді талқылады. Бұл туралы толық ақпаратты келесі бейнематериалдан көріңіз. Тараптар сауда экономикалық саладағы қазіргі жағдайды қарастырып, ауыл шаруашылығы мен білім берудегі өзара іс-қимылды нығайту перспективаларын талқылады. Сондай-ақ басқа да бірқатар мәселе қозғады. Облыс әкімі атап өткенде инвестициялық жобаларды іске асыру үшін ынтымақтастықты дамыту маңызды. Біз барлық бағыт бойынша ынтымақтастықты жолға қойып, көмек көрсетуге дайынбыз. Облыстағы инвестициялық саясат инвесторлар үшін қолайлы жағдай жасауға бағытталған. Өңірде жыл сайын 1,5 триллион теңгеден астам тауарлық өнім өндіретін 1300-ге жуық кәсіпорын жұмыс істейді. Өнеркәсіптің негізгі салалары металлургия, машина жасау, азық-түлік өндірісі мен құрылыс индустриясы, аймақ дәнді және майлы дақылдарды, мойын тректерді, онды, ет және сүт өнімдерін, тауық жұмыртқасын, өсімдік майын, сусындарды, полиэтилен мен полипропиленнен жасалған қаптарды экспорттайды. Өз кезегінде Али Акбар ортақ мүдделер негізінде Қазақстан-Иран қатынастарын одан әрі дамыту үшін зор әлеует бар екенін атап өтті. Біз инвесторлар бойынша көрсеткіштерді нығайтып, екі жақты сауда айналымын ұлғайтқымыз келеді. Иран компаниялары Қазақстанда түрлі салаларда өз қызметін кеңейтуге мүдделі. Бұл тау-кен металлургия кешеніне, ауыл шаруашылығына, денсаулық сақтау мен көлік саласына қатысты. Кездесу соңында тараптар барлық өзара тиімді бағыттар бойынша ынтымақтасуға дайын екенін растады. Айта кетейік, бүгінде өңір 90 елмен сыртқы экономикалық қызметті жүзеге асыруда. Самал Сқақова, Вероника Цветкова, Дархан Мүжібаев, Ақмола апта. Соңғы жылдары үкімет еріктілерге үлкен қолдау білдіруде.
Марат Ахметжанов облыстың волонтерлер қозғалысының өкілдерімен кездесті. Өңір башысы олардың жұмысымен танысып, болашақ жобаларды жүзеге асыруға қолдау білдіретінін жеткізді. Қазіргі уақытта өңірде волонтерлік қызметте 3200-ден астам адам белсенді еңбек етеді. 90-ға тарта волонтерлік ұйым негізгі 9 бағыт бойынша шаруа атқарады. Авто және зоо волонтерлікте белсенді дамуда. Биыл Ақмола облысында олардың қатысуымен 1200-ден астам шара іске асырылды. Мәселен, Доброе сердце, Лидер.кз қоғамдық қоры қиын жағдайға тап болған жандарға көмек көрсетеді. Наш фонд за все это время купил. Біздің қор демеушілердің арқасында қиын жағдайға тап болған адамдарға 5 үй сатып алды. Сонда яқы қор белгілікті бір тұрақтылықты жері жоқ адамдарды тамақтандырды. 2021 жылы пансионат ашты. Онда қазір 70 адам тұрады. Осы уақыт ішінде 5000-ға жуық отбасыға көмектестік. Сонымен қатар 300-ден астам адамды іздеп таптық. Бүгіннің өзінде 2 кәмелеттікке толмаған жасөспірімдерді іздестірдік. Былтыр өңір еріктілері 747 отбасыға азық түлік пен демеушілік түрінде көмек көрсетті. Волонтерлердің бастамасы бойынша мұқтаж жандар үшін 19,5 миллион теңге көлемінде қаражат жиналды. Еріктілердің өзіне қолдау көрсету орталығы жан жақты көмек көрсетеді. Биылдың өзінде ойым өңірде 2000-нан астам іс-шара өткізді. Кездесу барысында көптеген волонтерлар, барлық өзімізбен шайтын волонтерлар ұйымының басшылары, және де жастар ұйымдарының басшылары болып жиналып, осы қазіргі таңдағы облыс деңгейі және де жақын маңдағы аудандарда өткізіліп отқан волонтерлік бағыттағы жұмыс легімен танысқан болатынбыз, және де алдағы уақытқа біздің өңіріміздің әкімі айтқандай, алдағы уақытта барлық волонтерге қолдау көрсетіп отырып, өзіміз де дәл осындай жұмыстар легін атқарамыз деген ойдамыз. Қазіргі уақытта біздің облыста 3200-ден астам волонтер бар, және 89 волонтерлік ұйым бар. Солардың бастауымен біз әрі қарай осы санды үлкейтіп, және волонтерлердің санын ғана емес, ұйымдардың да санын үлкейте отырып, әрі қарай тек қана барлығымызға керекті жұмыстарды атқарамыз деген ойдамыз. Облыс әкімі Марат Ахметжанов өңірдегі ірі волонтерлік қозғалыстардың жұмысымен танысып, бірлесе отырып реттеуді қажет ететін мәселелердің де бар екенін атап өтті. Қазіргі қоғамның қасіреттерінің бірі лудомания мен ойын құмарлық мәселесі, дейді облыс әкімі. Ойын құмарлық пен лудомания қоғамды бұзушылардың бірі. Статистикаға келетін болсақ, егер біздің салынған бюджет қаражатымызды салыстыратын болсақ, ел тұрғындары ставкалар мен ойындарға 2 есе көп салады. Бұл ауру, сондықтан мұның алдын алудың бір ғана жолы бар. Жаңа хобби. Адамдармен жұмыс істеу керек. Адам бір нәрсеге құмар, қызығушылық танытып, жұмыс істеу үшін оларға жаңа серпін беру керек. Кездесу қорытындысы бойынша облыс әкімі волонтерлікке жан жақты қолдау көрсетуге уәде берді. Оның ішінде аймақ пен ел бойынша ірі жобаларға қатысуға мүмкіндік бар. Бұл жұмыс ішкі саясат басқармасына жүктелген. Мәселен, биыл ведомство волонтерлікті енді бастағандарға әрқайсы 200 мың теңге болатын 7 грант бөлді. Самал Ысқақова, Василий Павледи, Дархан Бұжыбаев, Ақмола апта. Көкшетаудың іргесіндегі Краснояр ауылында жолдарды жөндеу жұмыстары жалғасып жатыр. Елді мекен ауыл ел бесігі жобасына енген елді мекендердің қатарында. Краснояр ауылының орташа жылжынды жұмыстары көктемде басталды. Арнайы техникалардың күшімен 26 шақырымға жоқ аумаққа топырақ төгіліп, жартысына қиыршық тас төселді. Орташа жылжынды жұмыстарына республикалық бюджеттен 610, ал облысы қазынадан 217 миллион теңге бөлінді. Нақты нәтижелерді сөзге тиек ететін болсақ, ол Көкшетау қаласы әкімі Бауыржан Ғайсаның қолдауымен Краснояр ауылында бірқатар жолдарда орташа жөндеу жұмыстары жүргізілген, асфальт жабыны төселген. Мысалы, Урожайная, Первомайская, Киров, Школьная, Красноярская, Салахов, Шакеев көшелерінде орташа жөндеу жұмыстары жүргізілсе, асфальт төселген болатын. Краснояр ауылы мен Қызылжар ауылының арасындағы жолда грейдерлік жөндеу жүргізілді. Жол активтері сапасының ұлттық орталығы облыстық филиалымен келісім шарт жасалған. Асфальт жабындысының сапасы зертханалық әдіс арқылы тексерілді. Ауыл ел бесігі жобасы бойынша Нұрлы Көш шағын ауданында орташа жол жөндеу жұмыстарының 2 жылдық жобасы жүзеге асырылып жатыр. Жобаны толық аяқтау үшін 144 миллион теңгеден астам қаржы керек. Жұмыс қарқынды жүріп жатыр. 80%-ға жұмыс бітті. Енді жаңағы асфальт дейді ғой. Асфальтын салсақ болды. 2 шақырым жаңағы жаяу жүргінші жолын салып отырық. Былтыр салынған үйлердің көшелеріне жарық диодты 40 шам орнатылды. Биыл тағы бірнеше көшеге жарық өткізу үшін қосымша тағы 25 бағаны орнату үшін қаржы бөлінді. Лаура Дәулетбек, Медет Қайыркен, Темірлан Сәлімов, Ақмола апта.
Аманат партиясы облыстық филиалы саяси кеңесі бюросымен облыстық маслихаттағы депутаттық фракцияның бірлескен отырысы өтті. Күн тәртібінде халықпен бірге сайлауалды бағдарламасының өңірде іске асу аясында жол картасының орындалмау тәуекелдерін жоюдың себептерімен қабылданатын шаралар айтылды. Ауыл шаруашылығы саласында минералды тыңайтқыштар мен өсімдіктерді қорғау құралдарын қолдану аумақтарын ұлғайту бойынша жоспарлар іске асырылды. Агроөнеркәсіп кешенінде тұрақты жұмыс орындарын құру жоспары артығымен орындалды. Жер аманаты партиясының жұмыс аясында инвестициялық жобалардың жүзеге асыру мен жер телімдерін мемлекет меншігіне қайтару 4-90-ға жоспарланған. Сонымен қатар суармалы жер көлемін ұлғайту және ауыл тұрғындарына шағын несие беру жобалары әлде жүзеге асырылған жоқ. Елбасының жолдауы бойынша қазіргі кезде мынау ауыл жердегі халықтың әл-ауқатын көтеру үшін қазір жақсы осындай бағдарлама жүріп жатыр. Ауыл аманаты деген ол ауыл аманаты бізге Ақбұл ауданы бойынша 1 200 000 ақша бөлінді. Қазіргі таңда сол ақшаны халыққа таратып жатырмыз. Ендігі бүгінгі күні 900 000 ақша төленді. Сол ауылдың кәсіпкерлері ашам деген азаматшалар алды. Енді осы айдың аяғына дейін қалған қаражатты бөліп береміз деген ойдамыз. Көбінесе жол картасының орындалмау қаупі жобаларды орындаудағы қателіктерден туындайды. Сондай-ақ субсидиялардың кешігуімен аудандар бойынша жобалардың ұзаққа созылуы себеп. Құжаттаманы қайта қарау бюджетке де салмақ түсіреді. Отырыс қорытындысы бойынша департаменттер мен облыс басшылығына жыл соңына дейін жобаларды жүзеге асыру бойынша нақты ұсыныстар берілді. Мы рассматриваем на повестке дня. Күн тәртібінде Аманат партиясының сайлауалды бағдарламасында көзделген тармақтардың орындалу барысы, орындалмау қаупі туралы мәселені қарастырып жатырмыз. Бүгінде жоспарланған 135 іс-шараның 50-і аяқталды, тағы 60-ы орындалуда. Ал 18 нысан бойынша әлі уақыт бар. Соның ішінде облысымыздың әртүрлі салаларында орындалмай қалуы мүмкін 9 жоба бар. Бұл білім беру, инфрақұрылым және ауыл шаруашылығы салаларында. Оған негізгі себеп жобалық сметалық құжаттаманы әзірлеудегі жіберілетін қателіктер мен республикалық бюджеттен қарастырылған қаржыландыруға қатысты мәселелер. Бүгінде барлық сұрақтар қаралып, тиісті ұсыныстар берілді. Алдағы уақытта ол саяси кеңес бюросының бақылауында болады. Облыстық құрылыс басқармасының есебіне сәйкес жайлы мектеп ұлттық жобасы және басқа да бағдарламалар аясында 2023 жылға 7 мектепті пайдалануға беру жоспарланған. Сандықтау ауданы Петровка ауылындағы 80 орындық мектепте желдету құбырларын тартуды бастау жоспарланып отыр. Қалған мектептер бойынша пайдалануға беру актісіне қол қойылған. Бұл жерде тәуекелдер қатарында жұмыстарды уақытылы аяқтамайтын мердігерлер де бар. Сондай-ақ отырыс қорытындысы бойынша бірқатар тапсырмалар берілді. Депутаттар жобалардың жүзеге асырылуын жыл бойы бақылау маңызды екенін атап өтті. Мақпал Айбабина, Елмира Оспанова, Медет Қайыркенов, Ақмола апта. Қазан рухани азық ордасы саналатын кітапханаларда еңбек ететін қызметкерлердің, яғни кітапханашылардың мерекесі. Кәсіби мереке қарсаңында салтанатты жиын өтті. Оған облыстың 17 ауданы мен 3 қаласынан кітапхана қызметкерлері келді. Кітап білім көзі. Рухани құндылық, теңдесі жоқ байлықтың бәрі кітапханада. Ал кітапханашының міндеті ақпарат пен білімге қол жеткізуді қамтамасыз ету. Адал еңбегімен кітапхана саласына қосқан зор үлесі үшін кітапхана қызметкерлері алғыс хаттармен марапатталды. Ең алдымен мамандықтың беделін көтеру үшін қажет. Мен кітапханашы болғаныма мақтанамын. Оны ұялмай айталам. Бірақ менің көптеген әріптестерім өз кәсібінен ұялады, өйткені біз қарапайым адамбыз. Сахнаға шықпаймыз, ән айтпаймыз, сирек билейміз, алайда біз өз жұмысымызды адал атқарамыз. Электронды мәліметтер базасын құрамыз, кітап қорын жинаймыз. Соның нәтижесінде бізге оқырмандар көп келеді. Кітапхана саласында қажыма еңбек етіп, саналы ғұмырын арнаған ардагерлер де марапатталды. Сегодня прекрасно, замечательно. Бүгін тамаша мереке. Мен бұл салада ұзақ уақыт жұмыс істедім. Қазір жасым 80-ге келді. Бүгінгі шара кітапхана қызметкерлерін қандай болу керектігін нақты көрсетті деп айтқым келеді. Және мен олар үшін қуаныштымын. Өйткені олар шынымен де біздің мамандығымыздың ізбасарлары. Кәсіби мерекемен кітапханашыларды өкілі бір аятындағы облыстық филармонияның әртістері әннен шашу шашты.
Жылу беру маусымы басталғалы жекеменшік секторда 38 өрт дерегі тіркелді. Салдарынан екі адам қаза тапты. Тілсіз жаудың негізгі шығу себептері тозғы жеткен электр сымдары мен ескі үйлердегі пештер мен мұржалардағы ақаулар. Жылу беру маусымы әсіресе жекеменшік сектор үшін аса қауіпті кезең. Түрлі келеңсіз жағдайлар орын алып, оның соңы қайғылы оқиғамен аяқталып жататыны жасырын емес. Сондықтан тұрғындармен түрлі түсіндіру жұмыстарын жүргізу мақсатында жыл сайын өрт қауіпсіздігі айлығы ұйымдастырылады. Айта кету керек, тұрғындар баспанасына жөндеу жұмыстарын жүргізген кезде сапасыз құрылыс материалдарын пайдаланады. Первый этап у нас проведен. Бірінші кезең 15 тамыз бен 15 қыркүйек аралығында өткізіледі. Онда біз тұрғындарды жылу беру маусымы басталғанға дейін сақталуы тиіс өрт қауіпсіздігінің негізгі ережелерін түсіндірдік. Яғни мұржаларды тазалау, улы газдарды анықтайтын дабыл қаққыштар орнату. Өрт сөндіретін қарапайым құралдарды сатып алуға қатысты кеңестер береміз. Пеш пен электр жылытқыш құралдарын пайдалану кезіндегі сақтық шаралар туралы жан-жақты айтылады. Аң және балық аулау маусымы басталды. Осы орайда облыс бойынша әуесқой балықшылардың өзен көлдерге баруы жиілейтін кезең. Көлікті бақылау инспекциясымен бірлесіп төтенше жағдай қызметінің мамандары су айдындарындағы адам өлімінің алдын алу мақсатында 153 рейд жүргізді. Несмотря на весь комплекс. Соңғы үш жылда облыстың аң және балық аулау маусымында 8 жазатайым оқыға тіркелді. Оқыс жағдайдың негізгі себептері шағын қайықпен балық аулау кезінде жеке құтқару құралдарын пайдаланбау. Тәжірибе көрсетіп отырғандай, адам өліміне жол бермеуге қатысты оның алдын алу қарапайым әдістерін қолдану тиімділігі төмен. Себебі қауіпсіздік ережелерін жетік білетіндердің саны аз. Осыған орай біз кәсіпкерлермен бірлесіп, аңшылық және балық аулау мүліктерін сатуға қатысты тығыз қарым-қатынас орнаттық. Кәсіпкерлер балық аулау жабдықтарын сатқан кезде негізгі ережелерді түсіндіреді. Сонымен қатар жадынамалар таратады. Мамандар аң немесе балық аулауға шығар алдында туыстары мен жақындарына өзінің орналасқан жері туралы ескерту қажеттілігін түсіндірді. Міндетті түрде жеке құтқару құралдарын пайдалану керектігін де ескертті. Түнгі уақытта балық және аң аулауға тыйым салынады. Балық ауламас бұрын таңдаған жерді зерделеп шығу қажет. Сондай ақ балық және аң аулау кезінде спирттік және есірткі заттарын пайдалануға болмайды. Төтенше жағдай туындаған жағдайда жедел түрде құтқару қызметінің 112 нөміріне қоңырау шалу керек. Риза Гүлшамина, Эдуард Погребецкий, Павел Соловьев, Ақмола. Тұтынушылардың құқықтарын қорғау туралы заңнаманың 41-ші бабына сәйкес Көкшетаудағы сауда үйлеріндегі азық-түліктің сапасы мен қауіпсіздігіне сараптама жүргізілді. Нәтижесінде өнімдерде бактерия табылған жоқ. Алайда таңбалау бойынша талаптар бұзылғаны анықталды. Бұл туралы өңірлік коммуникациялар қызмет алаңында өткен брифинг барысында айтылды. Бұдан бөлек тұтынушылардың құқықтарын қорғау туралы Қазақстан Республикасының заңындағы жаңашылдықтар жайлы да айтылды. Жыл сайын тұтынушылардың құқықтарын қорғау департаментіне түсетін арыз шағымдардың саны артып келеді. Статистикаға сүйенсек, 2020 жылы 54 шағым болса, биыл арызданушылардың саны 650-ден асып кеткен. Шағымдардың дені бөлшек саудаға қатысты. Жыл басынан бері жосықсыз бизнес субъектілеріне 2 миллион теңге көлемінде әкімшілік айыппұл салынды. Тұтынушылардың пайдасына 52 миллион теңгеден астам қаражат өндірілді. Заң жобасында ұсынылған түзетулер бизнестің жауапкершілігін арттыруға және халықтың тұтыну құқығын қорғауға бағытталған. Қазіргі уақытта Қазақстан Республикасында тұтынушылардың құқықтарын қорғаудың 4 сатылы жүйесі жұмыс істейді. Заңның нормаларына сәйкес құқығы бұзылған азамат алдымен кәсіпкерге тікелей барып шағымдана алады. Онысынан ештеңе шықпаған жағдайда ғана тұтынушы сотқа жүгінуі тиіс. Заңнамаға енгізілген түзетулер жайлы айтатын болсақ, жаңашылдықтар азаматтар мен бизнестің мүдделерін ескере отырып, тұтынушылардың құқықтарын қорғаудың кешенді және тиімді жүйесін құруға бағытталған. Негізгі инновациялар тұтынушылардың құқықтарын қорғау мәселелері бойынша омбудсмен институтын енгізуге және тұтынушылардың шағымдарын қараудың екі сатылы рәсіміне көшуге қатысты. Кәсіпкерлік субъектілерін тұтынушылардың заңды талаптарын қанағаттандыруға ынталандыру үшін азаматтық құқықтық жауапкершілік енгізіледі. Сондай-ақ тұтынушылардың құқықтарын қорғау мәселелері бойынша мемлекеттік органдарды салааралық үйлестіру күшейтіледі.
Жыл басынан бері облыстық техникалық реттеу және бақылау комитеті департаменті 200-ден астам тексеру жүргізді. Оның 235-інде бұзушылық анықталған. Оның қорытындысы бойынша 21 миллион теңге айыппұл салынып, 18 миллион теңгеден астамы өндіріп алынған. В ходе профилактического контроля и надзора с посещением субъекта жүргізілген мемлекеттік бақылау нәтижесінде бұзушылықтардың дені өлшем бірлігін қамтамасыз ету туралы заңын сақтамауға қатысты. Әкімшілік құқық бұзушылық туралы 29 қаулы шығарылды. Сонымен қатар департамент жеке және заңды тұлғалардан келіп түскен 12 арыз шағымды қарап, бәріне толық жауап берді. Айта кетейік, егер тұтынушылардың құқықтары бұзылып, сотқа дейінгі тәртіппен шешілмесе, кәсіпкерлерге айыппұл салынады. Оның мөлшері тұтынушының талап қою сомасының 10-50%-ine дейін. Арыздың сомасы неғұрлым аз болса, айыппұл мөлшері соғұрлым көп. Сондай-ақ, сауда және интеграция министрлігі сапалы өнім қоғамдық тұжырымдамасын іске қосуды жоспарлап отыр. Заң жобасында тұтынушылардың құқықтарын қорғаудың қоғамдық институттарының, оның ішінде осы салада омбудсмен негізу арқылы рөлін арттыру ұсынылады. Қақыва Жүрсін өмірзі Қақмола апта. Ақмола апта жұмы өткен аптаны осылай көрді. Келесі жүзескенше аман сау болыңыздар. Алдарыңыздағы экранда Көкше телеарнасы әрдайым қосулы болсын.